Ordabasi tarix jasadı, Ordabasi chempion atandı. Şimkentlik klub osı maosumda özünün чемпиондығымен barlıq şimkentliklerimen qosqanda bükül eldegi Ordabasi jankerlerin kuvattı. Sonau KPL'dan kurulğanından bastap, yani 1992 yıldan beri bul klub əli чемпион атанып көрмепті. Bunu bildiniz mi? Men de bilgen joqmın. Osında ülken klub əli чемпион bolıp körmegen degen kezde taŋ qalğanım rass. Tağdır solay, qancha mıqtı oyınçılarmen tolğan klub ne kurama bolsa da әлем чемпиондығын, Чемпиондар Лигасын, не ел чемпиондығында ала алмай жатыр. Осы мысалға дәл сай келетін Бауыржан Исламхан. Мансабында Тараз, Астана, Қайрат, Аль-Айнда ойнаса да, бірінші орын дегенді әлі көрмепті. Бірақ нәрседе жүректі ауырды. Чемпион болмағанбыз. Қанша келаттық, бірақ чемпион бола алмай кеттік. Мен қанша мысалы 7 рет па, 8 рет екінші орын алдым. Чемпионат. Бірақ чемпион болған жоқпын. Сол ғана мен. Не сейттан да, не қалай, осынша ойнадым, бірақ чемпион бола алмай келеді. Иә, жүректі. Сондай талантты ойыншы. Қаншама шақыртуларға бармай, Ордабасыға келіп, чемпиондық деген арманын орындады. Бұйырғаны да осы шығар. Кішігірім аңдатпада барлығын айтып қойды демеңіздер. Әлі алда айтатын нәрсеміз көп. Одан бөлек осы чемпиондық, яғни Шахтермен болған ойынды талқылай өтеміз. Сіздермен бірге желеяқтарына және де оның жүргізушісі мен Беклан. Қолдау ретінде арнама жазып кетіңіздер. Ол мен үшін өте маңызды. Шешуші ойын қарағандылық Шахтермен болатын. Бірақ шешуші деп үлкен етіп айтпай қояйықшы. Себебі Ордабасы келесі 2 ойында 2-0 есептермен ұтылса да, Астана ұпай айырмашылығымен бәрібір де жете алмайтыны анық еді. Мен сенбеймін, мысалға, Астана соңғы 2 ойында қарсыластарына жауапсыз 11 гол соғады деп. Алайда Ордабасының Шахтермен тең ойыны да Шымкенттік клубты чемпион етіп тұр еді. Жігіттер жігерленіп алаңға шықты. Ойын басталмай тұрып ПФЛ-дан айдың үздік ойыншысы ретінде Асхат Тағыберген марапатталды. Артынша жекелей Ордабасының ішінен үздік атанған Бабур Абдухаликов та марапатқа ие болды. Матч басталды. Тоқтаусыз шабуылдар. Шахтерға демалатын уақыт жоқ. Өйткені жанкүйерлер Ордабасының тек жеңісін күтіп отыр. Стадион халыққа лық толы. Ине шаншар орын жоқ. 4-ші минутта Асхат Тағыбергеннің пасынан кейін Айбар Жақсылық басымен гол салып есепті ашты. Осы шабуылшыға бапкер көп сене бермейді, бірақ басқалардан кем ойнамайтыны анық. Мүмкіндікті көп берген дұрыс секілді. 12-ші минутта шабуыл кезінде Ордабасының капитаны допты тартып алып, Макаренкоға тастап кетеді. Ол болса алаңның ортасына дейін жүгіріп келіп, қарымта шабуылға аттанған Шахбоз Умаровқа пас шығарады. Жылдамдығының арқасында сытылып өтіп, қақпашының берік бұрышына теуіп есепті есерлендірді. 27-ші минутта Ғафуржан Сүйінбаев Бабурға пас береді. Бір ойыншыны артында қалдырып, қақпаның арғы бұрышына тастағанын қақпашы қайтарса да, Артем Бесейден сол қайтарған добын аяғына дейін салып жібереді. Небәрі 27-ші минут, ал есеп 3-0. Екінші таймның алғашқы минутында Шахтер командасы шабуылмен бастады. Таттыбаев Айдостың әуелетіп қиып берген пасынан кейін Тимур Чогадзе есепті сәл де болсын қысқартты. Қорғаушылардың қателігінен кейінгі кірген гол деп осын айтты. Ең өкініштісі ол екінші тайм ішінде Асхат Тағыбергеннің жарақат алуы. Қалай жарақат алғанын көрмей қалдым. Ішкі жақтан енді алаңға шығайын деп жатқан кезде екі адам иығына салып ішке қарай әкеле жатқанын көрдім. Ешкімнің көңіл күйі жоқ. Дәрігерлердің ресми айтуы бойынша оң аяқ табанының 5-ші сүйегінде жарықшақ пайда болған екен. Жарақат тек 6-8 аптада ғана толық жазылады дейді. Сонда келесі ойынға да, тобылмен болатын финалға да, тіпті алдағы ұлттық құраманың маңызды 2 ойыны да капитансыз өте деген. Словенияға дейін тезірек жазылды деп болжам еткеннің өзінде жарақатынан кейін 100% сезіну қиын. Сүйек сыну деген оңай емес. Құдай қаласа, жазғы Еуроға көмегін береді деп сенейін. Ары қарай екі команда да әбден шабуылдаса да ешқандай нәтиже болмады. Экрандағы есеп өзгеріске ұшыраған жоқ. Соңғы секундтар біткен соң төреші ысқырық шалды. Ордабасы ойыншылары қуанып жатыр. Ал жанкүйерлердің айқайлай бергенінен тамақтары қарылып жатыр. Бәрі риза. Мұңайып жатқан адам жоқ. Тек Шахтер командасы ғана қуанып жатқан жоқ шығар. Тіпті жарақат алған Асхат Тағыбергенде аяғын әрең басса да алаңға шығып, қуаныштан көзіне жас алды. Оңай болған чемпиондық емес. 31 жылдан кейін енді ғана бұйырып тұрған бұл жеңісті барлық жанкүйерлердің күткені рас. Алаңға чемпиондықты тойлайтын заттардың барлығын алып шығып жатыр. Дәл сол кезде Қажымқан стадионының газонында басып көрдім. Бүгін табыстауға санаулы секундтар қалды.
алгаш эле тарыхый сәт. Жанкерлердин эч кайсы айтпаган, барлыгы осы сәт күтүүдө. Чемпиондук көтөрүлдү. 2023 жылдын КПЛ жеңимпазы аныкталды. Ол Ордабасы. Жанкерлерге риза болдум. Аяғына дейін стадионнан кеткен жоқ. Футболшылар ішке кірген соң, бір клубтың кейбір жанкүйерлеріне жауап ретінде бір өлеңді шырқай кетті. Қай клубтың жанкүйерлеріне екен? Менің бұл клубқа қандай қатысым бар дерсіздер? 2023 жыл, яғни осы маусымда ол клубта дизайнер қызмет атқардым. Яғни постерлер бар, афишалар, баннерлер және де тағы да басқа сондай жұмыстар. Тек осы маусымда ғана Ордабасыға жанкүйерлік білдірдім. 31 жыл ішінде енді ғана беріп тұрған чемпиондықты сол үшін де толықтай сезіне алмаған шығармын. Ал баяғыдан бері Ордабасы клубына жанкүйер болып келе жатқан адамдарды көптен күткен чемпиондықпен шын жүректен құттықтаймын. Сіздермен бірге желаяқ тарнасы. Амандықта жолыққанша, сау, саламат.